Мен бүгін 19 каталог бойынша заказымды қысқаша көрсетіп өтейін. Шығарып дайындап қойдым, көп уақыт алмағандай. Жаңа ғана барып алып келдім офистан. Дозатор, екі дозатор заказ бердім, өйткені бізде мына ваннаға арналған құралға және сондай нелерге міндетті түрде керек екен мына дозатор. Мен алдымда, өйткені алғанда осыны алдым да, не істедім, тез бітіп қалды. Ал дозатормен ол көпке шыдайды және жақсы екен, сондықтан да соған бола алдым, керек болады. Және мынау духовкаға арналған средство, бұны жақсы білесіздер, бұл туралы обзор көп, бірақ мен осы жуырда ғана алюминий ыдысқа қолданып, соның обзорын салғам. Неге Ютубқа салғам, парақшада да тұр. Енді бүгіннен бастап мен қазақша обзорлар жасайтын боламын бүкіл өзімнің қолданатын заттарыма. Неменен өтті ма, жоқ па, соны шынайы беретін боламын. Дозатор мынаған да керек. Мынаның, мысалы, жай ғана не болса, онша кір емес, жай ғана духовканың бетін сүртіп алу керек болса, мынаның жартысын жеке неге құйып алып, мен өзім несін алып қалғанмын, ыдысын, жартысын жеке ыдысқа алып қалып, жартысына су құйып, араластырып, солай істеуге болады екен. А то бұл қою ғой негізі. Сонымен қатар менің парақшамда қазір конкурс жүріп жатыр, білесіздер, иә? Бірінші, екінші, үшінші орынға, мысалы, мынау үшінші орынның несі: шампунь, эликсир, ой, мынау не, бальзам, кондиционер, сыворотка. Бұны мен өзім қолданып, өзіме ұнағандықтан, мен осы шампуньді, наборды үшінші орынға қойып тұрмын. Не, өте керемет шампунь, маған өзіме ұнайды. Мен көп тұрақты қолданып жүрдім бұны. Шампунь, маска, эликсир и кондиционер, сыворотка, бұлар менде үшінші орынға кетеді. Бұлар уже келіп дайын тұр мында. Прокладка постоянно аламын. Перчатки, мен өзі көп күттім осы перчаткиді, өйткені мынау 40 рет қолдануға болады екен. Оны мен, мысалы, осыған дейін білген жоқпын. Уже неден көп іздедім обзор, тағы да қазақша обзор жоқ. Қазақша обзор саламын. Мен 10 күннен асты қолыма мүлдем крем қолданған жоқпын. Қазір қолым түрпі түрпі болып дайын тұр, қолданамын, айтамын, шынайы немді айтатын боламын, пікірімді. Мынау тапсырыс, духовкаға неткен, духовкаға арналған құрал, тоже тапсырыс. Для мытья посуды тоже осы нені алдым мен. Енді келесі жолы био нені аламын. Бұл өзіме, екіншісі тапсырыс. Мынау не, кондиционер для белья, Золотая Аргана, кажется, иә, иә, Золотая Аргана, иә. Бұны мен уже үшінші рет алып жатырмын. Бұл мен балаларыма да, отбасыма, барлығына ұнады иісі, өзіме де қатты ұнап қалды иісі. Сондықтан да осыны үшінші рет алып жатырмын и тұрақты алып отырамын. Иісі қатты ұнады өзіме. Сондықтан для мытья пола мен бұны бұрын айтатын, жарайды, қойшы деп. Оказывается, мынау рас полды жып жылтыр қылады екен да, ненің, тряпканың ізін қалдырмайды и және де көпке дейін не істемейді, шаң түсірмейді екен полдың бетіне, соны байқадым. Осымен екінші, үшінші рет алып жатырмын, тоже өзіме. Бұл екінші орынға конкурстың Фесте ди Биетаның мында гель для душа, дезодорант и аромат, 50 миллиграммдық болу керек бұл, иә, 50 миллиграммдық, 31,40 артикулы. Осы кетеді екінші орынға. Ал бірінші орынның несін мен сразу компаниядан кім ұтып алады, сол кісіге сразу жіберетін боламын. Антисептик, білесіздер, өткенде біздің тапсырысымыздың несі бойынша, условиясы бойынша маған 10 штук келіп тұр. Мына жерде көремін десеңіздер, 10 штук мында келіп тұр. Сосын тағы не, аяққа арналған бальзам алдым мен. Мынау аяққа арналған бальзам, что просвечивается, иә, дұрыс көрсетпей тұр. Аяққа арналған бальзам, өкшеге арналған. Өте жақсы, және еще қолға да жарайды екен бұл. Қолға да қолдануға болады екен. Мынау қолдар тозып кеткен. Мысалы, мен жолдасымның қолы не андай суықта көп жүреді да, қол тозып кеткен. Соған жай ғана жағып көрейікші деп, енді өкшені кетіргесін неге де жарайтын шығар деп, қолын жұп-жұмсақ қылып 3-4 қолданғаннан, мысалы, күніне екі рет жағады, таңертең, сосын кешке келгеннен кейін қолданады. Сонда қолына не істеді, жақсы көмектесті. Мынау бальзам для стоп, гладкие пяточки деген, артикулы бұның 1661. Және не крем, компресс для ног, тоже крем компресс для ног. Мына несі что то нетіп тұр, көрсетпей дұрыс дұрыс иә. Триммер жолдасым алдым. Қолданып көреміз, сосын тоже айтатын боламын. Ашып көрсетейін, жолдасым алғандықтан ашып көрсете берейін. Мында мынандай обзорлар барлығы, обзор неде, барлығы орыс тілінде екен. Мен енді обзор қазақша, өзім обзор жасайтын боламын. Каждый қолданған затыма обзор жасайтын боламын. Мына бальзам, сосын от накипи тоже қолданып көремін. Мен мынаны бірінші рет алып тұрмын. Ол баяғыда бір алдым, ұмытып қалдым. Мен 2015-2016 жылдары алған шығармын, ұмытып қалдым. Сондықтан да мен өзім обзор жасаймын, қолданып көремін, сосын айтамын, видео түсіретін боламын. Сосын не алдым? Мында таба кішкентай, иә. Мынау анау несі, қалай көрсетсем, мында қақпағы прямо ап ауыр, қалың, несі ұстайтын барлығы, иә, качественный көрініп тұр. Мында енді осы ыдыстарды набормен жинап аламын бір бірден каждый заказда. Аяққа тоже өзіме алдым. Мынау үлкен екен, мен мынаны кішкентай ма десем, үлкен. Фаберлик деген несі и несі де жақсы екен, прямо даже блестеть етіп тұр, иә, жылтырайды екен, иә. Өзіме алдым бұны. Сосын салфетка алдым. Бұл телевизордарға, телефондарға, телефон беттеріне. Мен балаларым телефон бетін прямо сылтақтап көміп тастайды, соны влажный салфетка алдым өзіме. Пакетиктар разный, мынау заказдарды салып берейін, подаркалар салуға ақырын дайындай берейін деп. Сосын зубной пасталар төртеуі. Бұл тапсырыс, заказ берген көршім, заказ берген, сондықтан да бұл заказ болады. Мынау спрей, қолданып көрмеппін, бірақ ана жолы обзорын көріп, қазақша, қазақша деймін ғой, обзорын таптым. Опять біз қазақша обзор таба алмадық, сондықтан да мен бұлардың барлығына қазақша обзор жасайтын боламын. Бүгін, ой, бісміллә, бүгін менің видео мынау порошок, порошокқа, порошокпен ана биопятноводительді бірінші рет алып тұрмын. Мен бұған дейін ана ақ несін алатынмын да, басқа осыған дейін шықты ғой. Мынаны жаңа несін жаңадан алып тұрмын, бірінші рет алып тұрмын, шынымды айтайын. Сондықтан да бұған да қазір обзор жасаймын, видео саламын ютубқа, обзор жасап салатын боламын. Неге порошокқа обзор жасаймын? Өйткені порошокты айтып жатыр дейді көбі, не суға қолданғанда белизна салады депті. Мен соның барлығын көретін боламын, өзім ішіп тұрып судың барлығын шынайы көздеріңіздің алдында обзор жасайтын боламын. Айтады, менің тұрақты қолданатын сүйікті порошогым, осыны ғана қолданатын. Қазір еще не порошок алып аламын, тауып аламын кішкентай не істеуге, сосын бірге обзор жасаймын, ютубқа саламын. Сол менің бүгінгі заказым осы. Заказды асыға асыға күттім, өйткені оның ішінде мындай тапочка болды. Жаңа біз бұны неге ашып қарадық, офисте ашып қарадық жаңа, пункт выдачада. Сондықтан да жұмсақ, жұп жұмсақ екен. И несін барлығын қазір көретін боламыз. Так, былай жұмсақ негізі. 39-41 размерін, иә, 39-41 размерін алғам, өзіме деп алғам. Үлкен болса, жолдасыма киюге беремін. Бұл адам біз консультант тіркеген, екі үш консультант тіркесең және олар бірінші жақтан өтсе, оны да бізге де қосып береді нелерге бірге. Сондықтан да бұл маған 5 ақ теңгеге келді. Сол менің заказым, пакеттер. Олар заказдарды салып, заказ бергендерге заказдарын салып беремін. Бүгінгі және каталог, бірінші каталог қазір беретін жерлерге беремін. Болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.